Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен! Арнамызға қош келдіңіз! Сұмдық жағдай. Ролик турасында толығырақ мәліметке ие болуды қаласаңыз, видео төмендегі бір ғана лайк және де подписаться төмелерін баса кетуді ұмытпаң. Әрбір басқан лайкыңыз үшін Қабатулла қабырғасын ұстау сізге нәсіп етсін. Ал онда біз бастадық. Атырау Астана бағыты бойынша ұшып бара жатқан ұшақ Қызылордаға қонды. Бұған не себеп болған? Атыраудан Астанаға ұшып бара жатқан ұшақ Қызылордаға қонды. Себебі жолаушы жағдайсыз сезінген және емханаға қабылдаған. Сол бағыт бойынша ол Қызылордаға қонуға мәжбүр болғанын хабарлайды Флай Арыстан бағдарында ұшып жатқан ұшақ. Сонымен қоса, ол компания біз сол әрекеттен үшін кешірім сұрағанын білдіреді. Сонымен қоса, әуе компаниясы қашан жолаққа жанармай салынғаннан кейін рейс қайта жалғасатынын түсіндіріп, атап өтті. Бұл 2023 жылғы 1 шілде сағат 7 бағыт бойынша ұшып бара жатқан ұшақтағы жолаушының кесірінен болған. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз, сау саламат болыңыз!